Венада біркен ұлттар ұйымының бастамасымен қайырымдылық шарасы өтіп жатыр. 80-ге жуық ел ұлттық тағамдармен зергерлік заттар, тоқыма бұйымдармен, үй жиһаздарымен сатылымға шығарды. Одан түскен қаражат әлем бойынша балаларды қорғауға бағытталған әлеуметтік жобалармен білім саласына жұмсалмақ. Маңызды шараға Австриядағы Қазақстан азаматшылары да осымен 5 жыл қатарынан қатысып келеді. Отандастарымыздың сауапты ісіне қолдау білдіргендігі арқасында жыл сайын мыңдаған евро жиналады екен. Айта кетейік, 2009 жылы біркен ұлттар ұйымының қайырымдылық қоры Семей қаласындағы есту қабілетін нашар балаларға арналған нөмірі 4-ші мектеп интернатына демеушілік көрсеткен болатын. Біз жыл сайын қайырымдылық базарға қатысамыз. Біздің Қазақстанның елін жерін қалай өмір сүріп жатырмыз, қалай елге біздің қандай киімдеріміз бар националдық, қандай тамақтарымыз бар. Сонымен көп келген жұртқа көрсетеміз. Жиналған ақша қайырымдылық бөлімдерге кетеді. Балалар үйіне,